Алматы облысының орталығы Талдықорған қаласындағы қазіргі ахуал туралы сол өңірдегі тілшіміз Ардақ Айбарұлы телефон арқылы айтып беруге дайын. Ардақ, сіз эфирдесіз. Біз осы жаңа ғана Талдықорған қаласының орталығын бір аралап шықтық. Қалалық полиция басқармасы мен облыстық полиция департаментінің терезелері шағылған, қалалық басқармаға өрт қойылғанын да байқадық. Бұл екі ғимараттың да ауласында өртеніп кеткен көліктер тұр. Қалалық полиция басқармасын қаруланған арнайы жасақ күзетіп тұрса, облыстық полиция департаментінің төбесіне снайперлер орналастырылды. Ал Алматы облыстық әкімдігінің ғимаратынан әлі түтін шығып жатыр. Кеше орталықта жақын маңда орналасқан тұрмыстық техника сататын сауда үйі тоналған еді. Тұрғындар бүлікшілердің түнде де сауда орындарын талқандап тонауға әрекеттенгенін айтып жатыр, бірақ ол маңайда адамдар көп жүргенін көріп бой тасалағанға ұқсайды. Облыс орталығында халық арасынан комиссия құрылып жұмыс істеуде. Қаладағы әлеуметтік нысандар мен қоғамдық тәртіпті сақтауға еріктілер мен спортшылар көмектесуге әзір екенін жеткізген. Бірақ облыста коменданттық сағат режимі енгізілгендіктен комиссия өкілдері оларды 20:00-де үйді-үйіне таратып жіберді. Облыста антитеррорлық штаб құрылып жұмыс істеп жатыр. Алматы облысы әкімінің орынбасары Батыржан Байжұмановтың айтуынша, қақтығыс салдарынан 6 адам қаза болған. Оның үшеуі полиция, екеуі әскери, біреуі бүлікші. 74 адам жарақат алды, соның 19-ына оқ тиген. Қазір 11 адам жансақтау бөлімінде жатыр. Облыстағы қоғамдық тәртіпті қадағалау үшін әскерилер қолға алады, деді антитеррорлық штабтағылар. Әзірге мендегі бар ақпарат ресі осы. Нұрсұлтан студиясындағы әріптестер, сөз тізгіні өздеріңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Тікелей байланыста болып Алматы облысының орталығы Талдықорған қаласындағы жағдайды баяндаған әріптесім Ардақ Айбарұлы хабарымызды жалғастырсақ.